Орал қаласында ескі дәстүр би кештерін өткізу қолға алынды. Қоғамдық ұйымның бастамасы қала басшылығы тарапынан қолдау тапты. Енді әр жұма күні сағат 20:00 мен 22:00 арасында жасы егде тартқан жандарға арнап, Арбат бойында би кеші ұйымдастырылады. Алғаш ұйымдастырғанына қарамастан кешке келушілердің қарасы қалың. Бәрі де құлақтан кіріп ойдалған жақсы ән мен тәтті күйге келтіп би биледі. Арасында әйелдер қауымы көп, бірақ ерлер де жоқ емес. Би кеші қазанның 13-іне дейін созылады. Ал келер жылы жаршыға бастау жоспарланып отыр. Сондай ақ Арбат бойында ақындардың шығармашылық кештерін ұйымдастырып, концерттер өткізу де жоспарда бар. Не себепті бекешін қолға алдық, өйткені жастармен бірге егде жастағы жандарда көңіл көтеріп тұруы тиіс. Олар бос уақытында осындай шараға келіп, би билеп ән салады. Бір-бірімен қауышып, шүйіркелесіп, әңгіме соғады. Бұл өте маңызды.